ғашықтардың сосыны, жүректердің оты, сезім гүлі махаббат өмірге мән беретседі. Махаббаттың ашы әрі тәтті дәмін татып көрген жандарды шексіз бақытты деп санау қателік емес. Бүгінгі кейіпкеріміз әндерімен көптің көңілін жаулаған, жүрегінен жастығы әлі кетпеген әнші Бақытжадаева нағыз нәзік махаббат сезімінің дәмін татқан. Ол өзінің алғашқы махаббаты, сүйікті жары Эжермен танысқан кезін елжіребесіне алды. Сонда сен өмірінде алғаш махаббатым әрине өзім жарым болатын. Бір жігіттер өстіп осыған маған жол бермей, өтпіріп бүгеттен жаңағы қолымен жаңағы бүгеттеп қойды жаңағы өтпеу үшін мен. Мен бұл астынан былай өтейін десем, астынан қойды қолын, сөйтіп сөйтіп жаңағы жігіттер күлетін. Сөйтіп арасындағы жаңағы бір жігіт пропустите девушку деп ерекше бір дауысы да өзі де бір жастығында қызыл қанды шешімді тез қабылдайтын өткір мінезді бойжеткеннің сүйгеніне деген сезімінің ыстық болғаны соншалық біздің елге барып келейік деген ғашығының ұсынысына лезде ілесіп еріп кете барыпты. Арудың бағына орай оның жазғы демалысы да осы сапарға сәйкес келген. Алтай өңірінен деп танысқанда ол қазақ елінің Алтай өңірі деп ойлаған екен. Сөйтіп тулаған жүрегінің жетелеуімен Ресейдегі Алтай өңіріне қарай қалай барғанын білмей қалған. Бір айдың ішінде енді үйге барғанша мен жерді көріп келейін деп жаңағы келісе салып Эжермен қол ұстасып пойызға отырттық кеттік. Ыстық сезілмеген Барнаулға келгенде өзім байқалған жоқпын. Бірнеше тәуліктік жол жүріп, ару сүйгеніммен пойыздан автобусқа ауса мініп, болашақ ата енесіне жол тартты. Бақыт сүйгеннің түріне қарап, қазақтың қарапайым жігіті деп ойлапты. Сенің мамаңды қашан көреміз деп мен жаңағы жерге айтамын ғой. Жас қыздың күткен қуанышы қорқынышты түске айналғандай. Автобустан түскен сәтте Ресейдің алтайлықтары, яғни ғашығының ұлттық киім киген туған туыстары қарсы алғанда таңғалғанын жасыра алмаған. Папа ходит, бас киімі, былай жаңағы киімдері, ана баяғы моңғолдың киімдері сияқты киімді. Сонда аналар қарап мен таң қалып, жерге қарап айтам. Сен это қазақ емессің бе деп. Артқа шегінер жол болмаса да өзге ұлттан сескенген Бақыт ата-анасы атастырып қойған қазақ жігітке қайта барып қосылсам ба деп ойлап та үлгеріпті. Атастырып қойған бір жігіт бар еді елде, соған ораламын ғой деп өзім ойлап жүргенмін ғой. Сол қорқынышты сәтте не ойласа да мейлі, сүйгенімен айрылыспай басқа ұлтқа келін болған қайсар қыз бүгінгі күнде немерелі болған аяулы ана. Дегенмен сол ісіне ол еш өкінбейді. Аяулы күндерін қуана еске алатын Бақыт нағыз махаббатқа сенеді. Махаббат сезімі осындай бір жетелеп басқа елге, басқа жерге алып келді. Махаббат ыстық сезім, сезімдердің атасы, ғажап өмірдің мәні. Осы өмірге сүйу үшін келетініміз анық. Арнайы хабар арнасы үшін даярлаған Лаура Қуанышева жаңа күн.